ал жағымды ақуалды өткен Корея аралық үшінші саммит туралы жаһан жұрты түрлі пікір айтып жатыр жапония премьер министрі синзо Абы солтүстік кореяның ядырылық қаруға қатысты мәселесін шешуде ақш жапония және оңтүстік кореяның тығыз әріптестік орнататынына үміт білдірді ресейдің сыртқы істер министрі алексей зайцев болса кездесуде қос тараптың да саяси дипломатиялық қатынаста жақындасып корея түбегіндегі ядролық мәселені шешуге мүдделі екенін көрсетті дейді ал қытайдың сыртқы істер министрі лу кан саммитті түбектегі түйткілді бейбіт жолмен шешудің бастамасы деп атады Ақшпен пен солтүстік кореяның арағатнасы жақсы жақсарып келеді соңғы бірнеше ай ішінде дональд трамптың ким чен ынға қатысты көзқарасы түбегейлі өзгерген бұл туралы америка президенті германия канцлері ангела Меркелмен кездесуінде мәлімдеді өз сөзінде трамп солтүстік кореялық әріптесімен жүздесуден үлкен жаңалық күтетін атап өтті ал біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы антонио гутерриш тарихи қадам жасаған әрекетін құрметке лайық деді Корея-аралық саммитті сеул тұрғындары да жағымды қабылдаған тіпті жергілікті бейлік оңтүстік пен солтүстік құрған бейбітшілікті сеул қолдайды деп ұрандатты жастар елдің саяси өміріне аса мән бермейтін бірақ осы кездесу жайлы естігеннен кейін барлығында біргі туралы ой қалыптаса бастаған сыңайлы корей халқының бірге болғанын қалаймыз осылай біртіндеп жақындаса берсек түптің түбінде ол күнге де жетерміз бір жағадан бас бір жеңнен қол шығаратын уақыт жеткен сияқты темір жол қатынасын газ өнеркәсібін дамытатын болсақ орталық азия және ресей нарығына оңай шығар едік сарапшылардың айтуынша бұл саммит ким чен мен дональд трамптың кездесуіне дайындық негізгі мәселелер сол жиында талқылануы мүмкін әзірге бас қосу сингапурде өтуі мүмкін деген болжам бар дегенмен әзірге онда ресми өтініш түспеген назерке әбдірахманқызы талғатбек абдухожае владислав цой ольга лян хабар 24 оңтүстік кореядан